Батырлар қазіргі заманда да бар. Ерлік жасау үшін білек күші тау қопарар, қуат қажет емес, жүректе қайрат өзгеге деген жанашырлық сезімі болса болғаны. Бұл қасиет келесі сюжет кейіпкерінің бойынан табылып жатыр. Ризабек Қанапьянов есімді азамат өрттен адам құтқарып қалып, әлем желінің қаһарманына айналды. Адамның дауысын естідім, көмек сұраған. Сол мазақ, онжақ терезесін шақтым, есіктен кіре алмадым, үйдіңші қара түтін. От терезеден шығып, терезе арқылы кісіні алып шықпақшы болдым. Бір күнде батыр болып шыға келген Ризабек Қанапьянов оқиғаны қазір болғандай ұмыта алмайды. Кешкі сағат 6-7-лер шамасында көршісінің үйінен шығып жатқан қою түтінді көрген ол мазасызданып көріп қайтуға келген екен. Көз алдында үй іші өртене бастаған. Құтқарушымыз дереу терезелерін шағып, еш ойланбастан үй иесін құтқаруға кіріскен. Ризабек Қанапьянов әскери бөлімнің сержанты. Сондықтан біреуге қол ұшын созу азаматтығы ғана емес, қызметтік парызым да дейді. Мына бөлмеде болған бұл кісінің айғайы бойынша үйде уже өрт ешқандай мүмкіншілік жоқ, кісі өшіп кететіндей. Сол бүкіл мына терезелердің бәрін шағып, ана кісін шығарайын дегенде, бұл терезеден шығарғанға ешқандай болмады нәтиже. Нәтиже болмағаннан кейін қолыма фонарик алып, мына бөлме көрші комната бөлмеден арқылы кіріп, үйде қандай угар газ болғаннан кейін, ешқандай көмекші болмағаннан кейін, пол арқылы еңбектеп жатып, пол арқылы кеп мына кісінің жатқанын көріп, бұл кісін жатып қолыма алып далаға шығып бірінші көмек көрсеттім. Айтқандай, қалың қою түтін арасынан үй иесін алып шығу өте қиын болды. Тіпті өзгені құтқарамын деп, өзімнің де құрыған жерім осы ма деп ойладым дейді. Өрт темекі тұқылының кесірінен болған. Үй ішінде қалып қойған тұрғынның немересі Евгений Гавриленко қазір атасының денсаулығы бір қалыпты, ауруханада ем қабылдап жатқанын айтты. Ризабек болмағанда жақынымыздан айырылып қалуымыз да мүмкін еді дейді. Не в городе был. За городом не знала. Мен бұл уақытта қалада емес едім. Ештеңе білген жоқпын. Құтқарып қалған адамға алғысым шексіз. Бұны батырлық деп айтсақ та болады. Екінің бірінің қолынан келе бермейтініз. Бейбіт күннің батыры Ризабек Қанапьянов өз ортасында сыйлы жан. Бұл ерлігі үшін ол төтенше жағдайдағы құтқару әрекеті үшін марапат та алды. Қауіпті сәтте қалтарыста қалмай басын бәйгеге тіккен кімде болсын шын мадаққа қашан да лайық. Назирада Ақтоша Мұхамедқали, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.